Қостанай облысында алғашқы жайлы мектеп ашылды. Ұлттық жоба аясында салынған 900 орындық жаңа білім ордасы Заречный ауылында бой көтерді. Үш қабатты ғимарат бастауыш, орта және жоғары буынды оқытуға арналған жеке блоктардан тұрады. Бірнеше спорт зал, кітапхана, оқу залы бар. Физика, химия, биология кабинеттері, робототехника және компьютерлік сыныптар, STEM зертханалар заманауи түрде жабдықталған. Мұның бәрі оқушылардың білім сапасын арттыруға, ғылыми және шығармашылық әлеуетін дамытуға бағытталып отыр. Жалпы облыста ұлттық жоба аясында 6 мектеп салынып жатыр. Жақында екінші білім ошағы да балаларға есігін айқара ашпақ. Осы аптада тағы да Арқалық қаласындағы мектеп қолдануға берілетін болып, жалпы сол қалған салынып жатқан 4 мектептің екеуін осы жылдың соңында, сосын келесі жылда тағы да 2 мектепті беру жоспарланған. Осы бағдарламадан басқа қосқан кезде 11 мектеп бізде салынып жатыр. 8000 балаға арналған.